Сәлеметсіздер ме, құрметті достар. Мен де бүгін осылай потолокты сылап жатырмын эмульсиямен. Бәрі ойлайды, осы баянға бір мұның бәрін жасап береді деп. Жоқ, қателесесіздер. Мен оның осындай жұмыстардың бәрін өзім жасаймын. Қолыма осылай валикті алып осылай сылаймын. Өйткені бұл жұмысты ешкімде жасап бермейді маған. Өстіп сылап аламын. Қазір ораза айы. Мен сол ораза айында үйімді кішкене тазалап, сылап дайындап жатырмын. Осы біреуден күтіп, біреу көмектеседі деп отырғанша өзің кішкенеден істей берген жақсы, өзіңнің жұмысы. Менің каналыма жазылып, подписка жасап кетіңіздер. Қазір соңында келесі видеода осы қалай сыланып шыққанын, қалай тазаланғанын, қалай ақ болғанын көресіздер. Келесі видеода күтіңіздер.